құрметті қонақтар мен студенттер, бүгінгі ашық сабағымызды бастауға рұқсат беріңіздер. Бүгінгі топ бізде 307-ші факультетінің фармация мамандығы бойынша 3-ші курс студенттері. Топ кезекші маман студенттердің сабаққа қатысуын түгелдеп баяндасыншы. Топта 12 студент, келмеген студент Үскенбаева Жанна, денсаулығы әскерлеме болды. Жадыра ма? Жадыр. 120 ма? Отыра болды. Суспендиялық жағдайлар технологиясы сапасын бағалау. Сабаққа қажетті оқу әдістемелік құралдарға бізде оқу кешеніне кіретін силабус, әдістемелік тәжірибелік сабаққа арналған, осы жерге арналған дәріс комплексі, әдістемелік шығарулары алдарыңызда бар, және мына жерде басып шығарылған. Және де сіздің сабаққа арналған қажетті мемлекеттік фармакопеяның Қазақстан жалпы жұмысына реттейтін бұйрықтар, официалды дәрілік түрлердің ұрысаға қатысты жинағы басып шығарылған. Олар сіздің алдарыңызда бар, қажет болып болса осы жерде қолдансаңыздар болады. Жалпы суспендиялық жағармайлар, ол жағармайлардың технологиялық жіктелуі бойынша гетерогенді тобына жатады. Жағармайлар сыртта қолданылатын сусақ дәрілердің бірі. Алғашқы сабақта, өткен сабақта линементтерден ерекшелігі жағармайлар теріге жаққан кезде жылжымайтың тегіс қабатты пленка түзуге, қабат түзуге қабілетке ие. Түсінікті ма? Келесі жағармайлар жалпы бұл өзінің маңыздылығын жоғалтпаған ежелден келе жатқан дәрілік түрлердің бірі. Қазіргі медицинада тәжірибе бойынша ол көбінесе басым бөлігі дерматологиялық тәжірибеде зақымдалған теріні емдеуге, патологияда, отоларингологияда ауруды емдеуге қолданылатын дәрілік түрлердің бірі. Жағармайлар қазіргі өзінің кездегі жалпы тек қана сырт тәнге емес, сонымен бірге басқа бүтін белгілі бір мүшені немесе барлық организмді, ағзаны емдеуге арналған дәрілік түрлердің бірі болып табылады. Оның ішінде дәрілік заттардың енгізуіне сәйкес бүгінгі тақырыптың суспензиялық жағармайлардың дайындау технологиясын, олардың сапасын бағалау мақсатында тәжірибелік жұмысты орындау жүргіземіз. Түсінікті ма? Сонымен суспендиялық жағармайлардың дайындаудың өзіне тән қатты фазасының мөлшеріне байланысты үш ерекшелігі бар. Соның біріншісі 5%-ға дейінгі суспендиялық жағармайлар дайындау технологиясын айтып беріңізші. Осы оның бірінші ерекшелігі бұл жерде егер ерімейтін заттың мөлшері жаңағы жағармайдың өз жалпы салмағынан 5%-ға дейін болса, онда біз оларды негізге сәйкес сұйықтықтармен ысқылаймыз. Бұл сұйықтықтар, бұлар негізі қатты заттарды майдалануына көмек береді да, ықпал жасап төмен жасап оларды қосымша сұйықтық ретінде қандай заттарды қолдануға болады бұл жерде? Негізге сәйкес сұйықтықтар. Егер негіз ретінде бізге көмірсутекті негіз берілсе, қосымша сұйықтық ретінде қандай затты қолданамыз? Базилин. Базилин қолданамыз. Және де негіздер бізде гидрофилді болып жіктелінеді. Егер гидрофилді негіз берілсе, онда дәрілік затты су немесе май береміз. Егер майлы негіз берілсе ше? Отырамыз. Келесі жағармайлардың дайындау технологиясы ерекшелігі ол мына жерде көрсетілгендегідей 5% және 25% аралығында
болса, дәрілік заттың пайыздық мөлшері жағармайда 5%-25% аралығында болса, олардың дайындау технологиясының ерекшелігі маған? Мөлшері 5-25% жағармайдың 5-25% аралығында болса, олар құрал заттарды жылы келіде балқытылған түрде негіз қоса балқытылған негіз бөлігіне бұл жерде алдыңғы технологияға сәйкес қосымша сұйықты қолдануға болмайды. Қосымша сұйықты қолдануға болмайды, өйткені ол жағармайдың концентрациясын төмендетіп жібереді. Және сүт құрылғысын жоғалтады. Ол Қазақстан Республикасының мемлекеттік фармакопеясында көрсетілген 85-ші бұйрығына сәйкес бекітілген. Қазақстан Республикасының 35-ші бұйрығына сәйкес негізінде отырамыз. Келесі топ жағармайлардың ол құрғақ затты, дәрілік заттың мөлшері 25%-дан жоғары болған жағдайдағы технологиясының ерекшелігін маған төлейін, жоқ. Ақмарал айтты. Егер қатты заттың мөлшері 25%-дан жоғары болса, ол суспензиялық жағармай паста деп аталады. Осы пасталар өзі де қиын жағылады, өте тұтқыр болады. Яғни осы пасталардың дисперстілігін және біркеліктігін анықтау үшін жылы келеде қамтамасыз ету үшін. Иә, қамтамасыз ету үшін жылы келеде күрделі ұнтақта дайындау ережесін қолданамыз. Ол күрделі ұнтақтар араластыру ережесіне сәйкес құрамындағы дәрілік затты араластырып алу арқылы. Бұл кезде балқыған негізін бір бөлігімен қосып қысқылап аламыз, кейін бөлшектеп қалған негізінің мөлшерін қосамыз, бөлген араластырамыз. Сонда алдыңғы технологиямен ешқандай айырмашылығы болмайды ма? Алдыңғы малақат айтқан технологиямен айырмашылығы бар ма? Қандай? Жылы келіде. Жылы келіде? Дайындау. Арғы технологияда жылы келіде дайындау? Бұл кезде бөлтектеп суға араластырамыз ба? Жоқ. Қандай ерекшелігі бар? Жанған да ерекшелігі бар. Бұл жерде олар бірақ тұтқыр болады. Бұл жерде бұл 25%-дан жоғары болса, ол жаңағы паста деп аталынады. Және ол алдыңғы нелерге қарағанда бұл жерде дайындайтын затымыз тұтқыр болады, концентрация жоғары болады. Ең соңғы өзіміз тұтқыр болады. Ал дайындау үшін ше? Егіз толық балқытылады. Түсінікті ма? Жылы келіде дайындаймыз. Қосымша негізіміз бізде толық балқытылады. Жарайсыздар, отырамыңыздар. Келесі біздің жоспарымыз бойынша, сабақтың жоспары бойынша. Жалпы біз бүгін ойын ұйымдастырды студенттердің білімін бағалау үшін. Ол мен де Карина ойыны жүргізді. Кейін студенттердің өздерінің дайындап келген ребустарын екі топқа бөліп отырып, өздерінің ребустарын жасырып, өздерінің сыйлыққа сұрақтары бар. Келесі топтарының өздерінің білім деңгейін анықтау үшін. Және практикалық жұмысты орын беріміз. Практикалық жұмыстың алдында сіздерге арнайы видеофильміміз бар. Қысқаша бір екі минутты дәріптерді дайындау бойынша. Ең соңында сабақтың қорытындылай келе, кім тапқыр интерактивті ойынын шеше отырып, тиісті білімдеріңізді бағамыз. Жарай ма? Ал енді мини викторина ойынын жүргізу үшін мен он бір адамды екі топқа бөлу үшін бір топты вазелин, студенттік вазелин деп атаймын. Жауап бере отырып, тиісті ұпайларыңызды жинайсыздар. Ол ұпайларды тіркеу Айнұр Бақытқызына сізге жүктесем бола ма? Тақтаны екі бөлімде бізде екі бөлімге бөлінген сұрақтар, 10 сұрақ бар. Көп ұяшықтарды жағармайлар тақырыбы бойынша келе, таңуға, официналды пастаны дайындау үшін құрамына кіретін заттардың мөлшерін табыңыз. Апа, егер білмей жатса көмектесу болады ма? Сіздердің топтарыңыздан ба? Қандай топыңызға, егер топыңызға да көмектесу. Сіздердің топтарыңыздан ба? Иә.
Егер ара балаңызды сіздер тапсыруға, мына сұраққа дайынсыздар ма? Сіз шығарасыз ба? Келе алыңыз. Бұл үшін бізге тақтаның жаңа парағы керек. Лас арпасының сөзі құрамына бөлінеді, құрамына алып тұр. Ол официналдық дәрілік тұр, иә? Иә, официналдық дәрілік болғандықтан салицин қышқылы. Құрамында 2 грамм салицин қышқылы, кейін крахмал. Жем дейкіл біздің. Әдістемелік бойынша сапасы бағалау үшін бізге бағанаға біздің жағармайдан 20-30 грамм жағармайымызды алып, бағанаға 30 грамм?
Екі тамшы алуым, кішкене екі тамшы алуымыз керек. Сама, ол официалды дұрыс па? Сантиграмм алуымыз керек. Кішкене мөлшерін алуымыз керек. 20-30 миллиграмм. 20-30 миллиграмм. Оны бағана біздің шыны таяқша болады. Шыны болады. Сол шыныға екі тамшы қойып, оны екінші таза шынымен жапқан кезде көрсетті сұлайып, бұна шыныға екі жені екі нүкті қойып, шыны таяқша болып, сынаманы қойып, үшіне таза шынымен жабамызда, бұны жапқан кездегі бағанағы екі нүктенің диаметрі 20 миллиметр аспау көріп. И бұны қысып тағындаймыз, 20 миллиметр аспаған байқаймызда, оны сырт көзбен көрген кезде, бұның ішінде ірі түйірші заттар болмау керек. Көзге көрмейді, ірі түйірші бөлде заттар болмау керек. Болмау керек, түйірсек дейсе? Солай ма? Солай ма? Солай ма? Солай ма? Дұрыс жауабын, Нұрсұлтан берген дұрыс жауабын, Нәжірдек берген дұрыс жауап бойынша сағасындай. Бауыңыздар толы. Нұрсұлтан дұрыс Суспензиялық жағымайларға бұл еңгізген кезде суда негізде ермейтін Ақпыраныңыз Отыр Ашып қойдың ба не? Жоқ қойдың ба? Құрттан ашып қойдың Техникалық ақпыраныңыз қойдың Суспензиялық жағымайлар деген суда да негізде де ермейтін қатты дәрізі бар, қатты дәрізі бар, суспензиялық жағымайлар тұрмыз. Негізде суда да майда да ермейтін дәрізі заттарды енгізген кезде суспензиялық жағымай түзілетінің айтамыз. Дұрыс бекен жауап? Қатты дәрізі бар. Дұрыс бекен жауап, Нұрсұлтан? 100 балын бере қоямыз ба? Жүз бай берейік та енді. Дұрыс па? Жүз бала айлы бақытына оларды бағалады. Келесі. 400 алма технология. Жағамайлар 400. Жағамайлар 400. Басымасы шығады. Басы қоймады ғой да? Безмут субнитратис, без грамм, желатин 10 грамм, глицерин 30 грамм. Лақын тілінде оқылат рецепт. Басына? Рецепті безмут субнитратис, без грамм, желатин 10 грамм. Желатин? Не. Глицерини 30 грамм, аквапурфукате 60 миллилитр, мицефиат пасты. Да сигнал терге балқытылған түрінде жағады. Осы рецепт бойынша қандай тапсырма берілген дейді? Суспензиялық жағынан құрамдағы дәрілік заттардың пайыздық мөлшерін анықтап, оның дайындау технологиясын ерекшеліктерін атаңыз. Шайыздық мөлшерін анықтап, оның дайындау технологиясын ерекшеліктерін атаңыз. Сонда суспензиялық жағынан берілген, оның пайыздық мөлшерін есептеу керек. Тұл, сіздер көмектесесіздер. Динара тақтаға шығып. Топпен бірге жұмыс істейді. Қана қарағаша сен. Оның ішінде дәрі сөйті келесейді. 5%-дан дейінгі суспендиялық жағдайлама дейді. Негіз қос сұқпаңыз да? Негіз негізге. Негіз көзде, не деді қазір ғана? Негіз көзде, су, гидрофилді негіз. Сондықтан қосымша сүйінді бұл жерге не алады? Глицерин. Глицерин алады, қанша мөлшер? Глицерин алу үшін бұл бізмін субнитратын несі, дәрілік заттың, жақын дәрілік заттың, жақсындай алады, диагноз ережесі. Диагноз ережесі бойынша, диагноз ережесін қайта қыз өзді? Спасибо.
жалпы негізге қосылатын глицеридің мөлшері азая ма жерде? Глицерин қажет болады ма? Бөліп қоссам ба сонда? Жоқ. Қажет болады ма? Рецептің құрамындағы глицеринің мөлшерінен қосып бөліп па? Бір шағын тексереміз, демонстрация қыламыз. Басамыз. Арабамызды оқимыз, салыстырамыз. Дұрыс. Десальсилики 1 дециграмм, висмуте субнитраты 3 дециграмм, вазелини 10 грамм. Миси фиат 10 грамм. Да, сигна. Қолған алға жағармай. Суспензия жағармай құрамындағы дәрі ұзақтан пайсыл мөлшерін анықтап, оны майдалау үшін қажетті сұйықтықтың мөлшерін табыңыз. Жазылы қыздарын тапсырмаңыз? Қажетті емес пе? Жаңыз? Ол үшін жаңа бізде берілген заттардың мөлшерін қосып аламыз. Құрамындағы заттардың мөлшерін. Иә, бізде берілген заттардың мөлшерін қосып аламыз. Ол үшін 0,1 грамм сәйкес қышқылы. Бізге сәйкес сұйықтықпен қысыламыз керек. Бұл жерде бізде негізі вазелин болғандықтан қысылайтын затымыз вазелин майы болып табылады. Қанша мөлшер табамыз? Оның мөлшерін табу үшін жаңағы бізде берілген заттардың қатты заттардың мөлшерін екіге бөлеміз. Қажетті сұйықтық зат, вазелин майы, оның мөлшері 10 тамшы. Тамшы тексереміз. Дұрыс па? Иә. Дұрыс. Қанша балл беретін болды? Рецептке углем текстуры формы 10 грамм, ценци оксиды 20 грамм, Мисси фиат ингуентум, дастигна, қолған алға жағармай. Бұл жерде рецепт құрамында аксиналық жағарма берілген ксерофлорин. Бұл жазылымды сақтаған біз. 25%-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 25
Тесте салыстыр. 5 пайыздан? Сұрақ бойынша бұл жерде қажетті сұйықтықтың мөлшерін тап деген, иә? Дәрілік затты майдалау үшін қажетті сұйықтықтың мөлшері. Сұйықтықтың мөлшері 5 пайыз, 25 пайыз алуында бұл бізде технологиясы жылы кезде дамылады, яғни жылы кезде бақыттылар негіз бөліміне ысықпайды. Қорытындылап келгенде сіздің жауабыңыз осындай болады. Демонстрация ашып тексеріңіз. Ауыздарды? Шағармайлар, сізде де екі сұрақ қалыпты. Шағармайлар бөлімі бойынша, базекендер қайты оқысқан бейстер? Ұяшықты? 200. Сіздер де жауапшаңызды араба ауызы болды ма? Араба ауызы? 300 таңдай. Егер қажет болған жағдайда оларды емелігіне болады, және оларды бейіттеу, безендіру сатып айналып тұрады. Және осы оларды ерту, ерту не болып тұрды? Бүгінді суспензиялық жағдайларына тиісті сатып айналып тұрды? Бақыт осы ерту. Ерту жүрмей болу жерді? Ерекшелігі
ерекшелігі мынандай қоңылтышты босатады ма? Не себеп қой? Өйткені айтады науқасқа алып түсінікті ма? Сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Жауабын тыңдадық? Жауабын сұрақ. Сұлтан береміз. Олар үш жіктеуден тұрады. Үш топқа жіктелінеді. Бірінші белгілену бойынша, одан кейін қолданылатын жерге байланысты белгілену бойынша, одан кейін үшінші дәрі заттар дисперстік жүйесі және оның негізге таралуы. Сипаттама белгілену бойынша мен айтайыншы бір көмектесе болады белгілену бойынша ол бірінші бұл шақырмаларға негізі қорғаныс шақырмалары болады да тиісті болады бұл қорғаныс шақырмалары бұлар жаңағы терінің легендеріне қабатына сондай және органикалық заттардан еріткіштерден қорғану мақсатында қолданылады қорғаныс шағармалар және қолданылатын жер бойынша бұларға косметикалық шағармалар жатады бұлар жаңағы бұларға қазір сіздер 200 балаларыңыздан айырыласыздар белгілену бойынша косметикалық емдік және формат шығармалар болып үшке бөлінеді да ал одан кейін не қолданылатын жер бойынша бұрынға лекторды ұпайтыналарды не көзге арналған шығармалар болады ал несі бойынша технологиялық яғни дисперсив дәрежесі бойынша технологиялық шығармалар гетерогенді және гомогенді жауабымен жақсы белгілер келіп тұр ғой бұлар сіз көмектестіңіз 200 ұпай айнұр бақытына 200 ұпай қиналып беріп жатыр келесі 30 жауап беріңіз ауруды емдеу үшін зақымдалған жерді емдеу үшін және беттің кілегей қабатына жағу үшін оны беттің кілегей қабатына жақай кезде оны сіңірілу үшін сіңіп кету үшін және біркелкілігі олар біріншіден сыртқа қолданатын дәрі түрлерге жатады және оның жаңағы теріге кілегейлі қабатқа жатқан кезде олар жылжымайтын қабат жылжымайды және олар құрлығы жоғары болады түрде енгізген сулығы қалпыма бол енді сыртқа қолданылатын жұмсақ ерекшелігі түсінікті ма дұрыс жауабы мынандай қанша береміз 100 сонымен қорытындылай келе олар бізден олардың сұрағын біз қасымдағы сөзіңіз қанша сөзде ортасындағы лақ басындағы ұл басындағы
ит дегенде басындағы ит, айна дегенде соңында. А, біріншісінде шығар. Аналин ба? Келесі тапсырмам. Келесі тапсырмам. Мына сұрақ қояйық. Мына сұрақ екен. Әні бақытына 100 бап қосып қоясыз ғой деген сұрақ қойды. Мына сөйледі екен. Шахтада тұр екен. Рауан алдық, кемеден зысын алдық, жүзіктен зысын алдық, зоқтан ортасында оғын алдық, тарақ-ры, цилиндр сын алдық, иттен бірінші арапын алдық, иден және нан алдық. Бұрыс па жауабы? Шағын сегунда шешінді. Дайындыр цитомын дересінің ерекшелі
пайыз, 5 пайыздан жоғары тұрған болса, жылы түрінде жоғарылған негіз, басқалған негіз, босауылдығы. Түсінікті ма? 100 балл береді екеміз. Иә? Сұрақтарыңыз бар ма? Келесі үйге берілген енді сабағымыздың негізгі бөлігі дәрістер дайындаған кезіміз. Ол үшін сіздер үйге берген тапсырмаларыңыз нешеу? Жаңа? Тамшы вазелин майын қосамыз. Дұрыс? Тікелей ала бірейін бар. Thank you.
Так, вазелин кім егіп отыр? Рецепті берілгенде 10 грамм вазелин алды. Енді 10 грамм вазелин өлшіп алынған соң, оны азған мөлшерде бөлшектеп келге саламыз. Келге, оны келге салып, арнай жолмен бір тек күлпат түскенше ысқылаймыз. Күлпаның үстіне қосамыз? Иә, күлпаның бет қабатына. Бізде қазір күлпа түзілді бір тек. Енді қалған мөлшерді аздап қоса береміз ғой. Келінің келсаптың шетіне жағылғандар жинай отырып, ортаға бір текті араластыру үшін үнемі жинау отырамыз. Сәресін құшқан саламыз. Бұны майдалаймыз. Оның үшіне 2 дециграмм бензол құшқан саламыз. Бұл екі қатысатты бір текті ұнтақ болғанша майдалаймыз. Алынған бір текті ұнтағы 17 тамшы вазелин майын қосамыз. Вазелимайын қостық. Енді жұқап көріп сүзгенше араластырамыз. Құрыл
шуха пурпур түзілген кейін вазелинді бір бөлшегін қосамыз. Василин қалам мөлшерін біртіндеп бөлшектеп қосамыз. Екінші пластинкамен басып, сапасын бағалаймыз.
қарусыз көзбен қараған кезде бір текті болу керек. Енді сапасын бағы үшін микроскопқа алғанымыз. Балқытылған базилинмен дәрілік затты бірге араластырып, пульпа түзілгенше су моншасында ысқылаймыз. Жылы келді. Жылы келді. Енді алып, бұна базилиннің қалған мөлшерін пульпа түзілгенше қосамыз. Араластырамыз. Жағармай түзілген жағармыз. Базилин ол үшін бөлшектеп қосу керек. Бірінші сұрағым жүз ұпайға бағаланады.
Фармацевт дайын жағармайды талдауға жіберді. Қазақстан Республикасының мемлекет фармакопеясы бойынша жағармайдың біртектілігін қалай анықтайды? Зат. Нұсқа, мұн несі? Сынбасы. Сенімдісіңдер ма? Иә. Бастым. Дұрыс. Дұрыс екен. 100% вазелинге. Келесі сұрағымыз 200% бағаланды екен. Арабалау осы жауап береді. Дәріханаға концентрациясы көрсетілген стрептоцид жағармайын дайындау үшін рецепті. Фармацевт қанша пайызды? Мына нұсқан ба? Иә. Жүстеген? Иә. Дұрыс. 200. Келесі. 300% бағаланған сұрақ. Вазелин деп жауап береді. Шшш!
қасында. Аспа ойланды, аспа. Крахмал, крахмал. Крахмал белгілейін бе? Иә, сен асып. Yes. Сонымен санаймыз. Так. Ек жағын ұшыңыз. Ек жағын. Ек жағын. Біздікі үшін. Мұндай. Үшін. Әй, да. Жоқ, ана жақты да қосет па? Қосындыр. Қалай, сәші. Сәр жарым ұмыз. Не үш жағын ұшын ұшын Оны мағар бастау керек еді. Бізге ал жағыңызды. Енді сендер алып қалсыңдар. Бесеуін жоғарып бересіңдер. Мартыбасыңдар. Олар жаған ештеңе жоқ, біз өз біліміңізге жеңіп алдық. Бесе. Жоқ, Зоя, біз қарасыңдар. Бір топта алып қалсыңдар. Бесеу, еркен болсын, сағынасыңдар. Жарайсыңдар, екі топтар базелин тобы менен арабалауыңыз. Бүгін бізде достық жеңді. Сабаққа, ашық сабаққа қатысып, үлес қосқандарыңызға үлкен-үлкен рахмет. Сабақты қорытындылай келгенде, сіздердің белсенділіктеріңіз үшін, және бүгін көрсеткен білімдеріңіз үшін тиісті балдарыңызға қойып беремін. Келесі сабақтың тақырыбы су позиторияда бөлімі. Егер берген тапсырманы әдістемелік нұсқа бойынша алып, алдын ала дайындалыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.